Литваның жаңа президенті сайлаудың екінші кезеңінен кейін белгілі болатын болды. Жексенбі күні өткен тартыстың бірінші айналымы қорытындыларына сай, оған қазіргі мемлекет басшысы Даля Грибаускайте мен социал-демократтар партиясы атынан үміткер Зигмантас Балчитис өткен. Грибаускайтенің халықтың 46,58%, ал оның қарсыласын 13,89% қолдапты. Алғашқы турда жеңіске жету үшін кандидат 50%-дан астам дауысқа ие болу керек еді. Ал екінші кезеңде жеңімпаз сайлаушылардың көпшілік даусымен анықталады. Саяси доданың келесі кезеңі мамырдың 25-інде өтеді.